Бір күн ішінде өлкө бойынша 17 медицина қызметкері коронавирус жұқтырып алды. Бұл туралы үкімет үйінде өткен мәлімет жиынында Сауаттық сақтау министрлігінің қоғамдық сауаттық сақтау басқармалығының басшысы Айнура Ақматова білдірді. Анан айтқанда, Ош шарында 5, Ош облысында 4, Жалалабадта 2, Ысқыл облысында 3 және Баткен облысында 3 медика орны жұқтырып алған. Ошондой эле 7 медицина қызметкері ауруханалардан айығып шықты. Жалпысынан республика бойынша COVID-19 диагнозы менен медициналық қызметкерлер арасында 2928 ұшыр қатталды. Ал ныен25 метр қызынат кер туму ону сақайып кеткен